Сыртқа киініп шығып, сонымен TikTok түсіреді екенсің. Ал өзі үміткерің сені кездесуге шақырса, сен шықпайды екенсің. Просто мына жерде Бауырса ханым, Асемге қарап не істейтін болсақ, просто өзінің үміткеріне неуважение көрсеткен несін көріп тұрдық та бұл жерде. Қай күні сыртқа Именно ауырып жатқан күні. Айтайын Бауырса ханым. Сенбі күні. Иә. Жауап берейін. Мен ауырған күнім суббота күні болды. Суббота күні кәдімгідей мен үйден шықпай мүлдем солай ауырған болатынмын. И воскресенье күні таңертең маған Әділет жазды. Не істеп жатсың деген сияқты, үміткеріңмен сөйлестің ба деген сияқты жазды. Я сөйлестім, мен ауырып жатырмын деп ем. Осылай айтты деп Әділетке айттым. Сосын үйде жатсам маған Әділет звондап тұр. Мен кеп тұрмын, шықшы дейді. Содан кейін дәрілерін алып келіп тұр екен, бір 5-10 минутқа далаға шығып дәрілерді алып, одан кейін обратно үйге кірдім болды. Демек, Әділетпен сөйлесу болған ғой? Әділетпен, я дос ретінде біз былай Инстаграм желісінде негізі WhatsApp. Жоқ, ол кісі сіздің ауырып жатқаныңызды қайдан біледі, үйіңіздің мекен-жайын қайдан біледі? Біз алдында пятница күні шыққан кезде барлығы осы жерде Нұржан Бекзат барлығы мені үйге жеткізіп салған болатын. Вот сол кезде мекен-жайды біліп алған. Ал оған дейін, яғни келген кезде енді сөйлесу болған шығар? Сөйлесулер болды, иә. Олсан. Қандай сөйлесу? Дос ретінде ғана андай артық әңгімелер болған жоқ біздің арамызда. Сөйлесу. Дос ретінде мен бұл кісіні сөйлесесіз? жай ғана дос ретінде қабылдаймын. Жай ғана дос ретінде осылай саған дәрімді әкеп бергім келді, ауырып жатқаннан кейін деді. Сосын дәрін алып, жаңағы тәттілерін алып үйге кірдім. Ол жерде біз 5-10 минут қана далада отырған болатынбыз болды. Мен енді Ақылбектен сұрайын. Ақылбек, сен жұма күні негізі екі күн кездесу болды ғой сендерде? Кездесу болды, мен эфирдің сыртына күтіп, Асемді алып кеттім. Одан кейін бұл өз достарымен қыдыратын саған айтма неге жалпы? Сол біз Нұрайлым үміткермен болып, біз үшеу емес, бұл жерде вообще төртеу болып кеттік ше. Аяқ астынан жоспарлар өзгеріп, сол таныстық бір сол әңгіме бар, тамақтанып болғаннан кейін бұл кісі бір жерге бір тамақтануға кетем өзімнің жалпы осы қатысушылармен бірге деп айтылды. Ол жерге негізі Ақылбектің өзі апарып тастады. Мені айттым, мен осындай қатысушылар бар, оның ішінде Әділет те бар, барлығын айттым. И қаншада қайтқанымда бұл кісіге жазып жібердім, мен үйдемін, болды, үйге жеттім деген сияқты. Бұл кісі оның барлығын біліп өтті. Жәнібек. Қайырлы күн баршаларыңызға. Ақылбек, ассалаумағалейкум. Енді негізі Асем әбеден үміткер келіп отыр ғой. Бағанада айтты саған, мысалы, бір емес 3-4 рет отмена болды депші негізі. Бірақ сен көбінде сенің тарапынан бір қаламаған сияқтысың. Ал мына жерде айтып отырсың ғой енді Әділет біздің УПА сенбі күні келді деп. Ол ғана емес, одан да бөлек сендер мысалы барлық мына қатысушылар болып, тағы да бір мейрамханаға бардыңдар деген сияқты, қымыз аттыңдар деген сияқты. Неге сол сияқты осы Ақылбекке уақытыңды бөлмедің? Неге Әділетке бөлесің деп біздің міне жап-жақсы үміткерге бөлмедің? Неге Әділетке бөлесің деп айтып жатсыз? Ол кезде біз қатысушылар барлығымыз бірге шықтық. Сол кезде отырдық, қайттық. Келесі күні Әділет өзі келді маған. Мен оның келетінін даже білген жоқ. Маған звондады да, мен дәрі әкеліп тұрмын, шықшы деді. Бұл жерде мен Әділетпен бір жеке кездесіп, екеумізде жеке әңгімелер болған жоқ. Получается, оғанға дейін де сөйлескен болып тұрсыңдар ғой сендер. Оған дейін бізде сөйлесу болған жоқ. Әсем, сіз өзіңіз Ақылбекке жазып бір рет болса да іздедіңіз бе? Балауса ханым, мен бұл кісіге жазған жоқпын. Бұл кісі сол мен ауырып жатырмын дегеннен кейін, шыға алмаймын дегеннен кейін. Жоқ, оған дейін. Оған дейін бізде сөйлесулер болды. Мен каждый раз қайда баратынымды айтамын. Кездесуге де мен сыйластық ретінде бір рет емес, 2 рет шықтым Балауса ханым. Білмеймін, бұл кісі мына жерге келіп, енді ренішін айтып отырғаны бір орынсыз көрініп отыр маған. Мына жерде кәдімгідей, ой, мен іспен істейтін жігітпін деп қандай қылып. Тонмен айтқан кісі да. Бұл жерде Әсемнің ешқандай кінәсі жоқ. Негізі айтады ғой, негізі ауырған адамның жағдайын білу керек. Өйткені шынымен де мен жанашыр ретінде барып, өзінің дәрілерін қандай диагнозбен ауырып жатқанын білген жоқпын мен. Барлық дәрілерді алдым. Тамақ болсын, бас болсын. Ол да шақырған жоқ. Өйткені мен мекен-жайын білдік, өйткені балаларды апарып тастадық. Иә, наоборот, басына шықпайын деді. Мен айтамын, мен алып қойдым, енді шыға ғой, аласына кіресін обратно деп. Сосын обратно кіріп кеткен болатын. Ал одан кейінгі сөйлесулер, ештеңелер болған жоқ. Сіздердің араларыңызда достық. Иә? Достық. Керемет екен, достарыңыздың бәрі. Және де сіздерге бір ескерту деппін ғой. Ескеретін жайт, мысалға, біздің еңлік деген Дориямыз, мысалы, кешеде ауырып қалған жағдайда, иә, біздер үйіне барып, Ақерке екеуміз жаңағы несін, дәрісін, тамағын бәрін апарып берген болатынбыз. Мен сондай жанашыр адаммын. Балауса ханым, негізі сұрай салайыншы, Ақылбек, қалайсың, родной? Мына жақта отырмын. Четверг күні кездесу болды ма сендерде? Четверг күні мен ұсындым, жоспарлар болған, бірақ бұл мазам жоқ деп бір өзім бір сылтауын айтып. Сен қашта болды четверг күні? Четверг күні мен эфирдан Әділетпен қымыздаттыңдар? Жоқ, четверг күні мен эфирдан шығып, үйге қайттым. Жоқ, негізі сондай бір дүние естігенбіз. Мұны қайдан шығардыңыз?
жоқ негізі оны көбісі біледі балауса ханым, бірге екеуі қайтып Оны Айгүл айтқызған ғой. Сенде факт бар ма или жай ғана болса естіген бір сөздерді айтып тикток түсіргендеріңізді мен көрдім, иә. Бірақ нақты бұл демалыс күні болған әңгіме. Ал сіз қазір бейсенбіні айттыңыз, иә? жоқ енді сондай кезде енді қандай ақылақтарын естіп жатырық. Балауса ханым. Ақылы емес, ол Айгүл ғой айтып отқан. Ол саған айтсам бола ма? Әлішер, сен бір не болсын, құлаққа қауыс болсын. Біздер эфирға Бекзат екеуміз келген болатынбыз. Бекзат біздің үйде қонды. Сосын кейін іште біздің Майдан үміткері Фара бар, Әсем бар. Айгүл сол кезде киініп атты. Бекзатты екеуміздің жай көзімді қысып жіберіп айтамын ғой. Мә сен қымыз көтере алмайды екенсің, оказывается, дедім. Осын Бекзат маған ойнатып жіберіп айтып жатыр да. Я сен деген кеше достарыммен барамын деп айттың ғой, Әсеммен ішіп жатсың ба деп. Сосын айтты да, я а чё десем, соны Айгүл естіп қалып барлығына жайып жүр. Соны болмаған затты, я. Жоқ, мен түсінбедім. Өзі Айгүлді пиқат ете береді. Негізі Айгүл деп айтады. Жоқ. Неге ол болмаған затты болды деп айтады? Былай ғой, сіз әзілдейсіз, яғни оны Расулға айтқан Айгүл деп жасайсыз. Сіз Айгүл естісін дейсіз де, Бекзат екеуіңіз көздеріңізді қысып өтіріктен кездесуге барған әңгіме. Сол кезде негізі мен қатысушыларға айтқан болатын. Ол тұртта Айгүл деп Расулға айтқан. Расул маған косы қарап жүр. Мен айтам, бұл не болып кетті деп. Бұл жерден бәрін бүлдіріп жүрген Айгүл. Негізі адамның қандай екен осыдан білуге болады. Болмаған затты болды деп. Жоқ, енді Балауса ханым, мен үндемей отыра салайыншы деген едім, ештеңе демей, енді мына жақтан өзі қоймай жатыр ғой. Неге сыбырлап айтып отырсың балаларға? Неге Бекзаттарға, Әлішерге құлағыңыз сыбырлап? Жоқ, Бекзаттарға сыбырлап отқан жоқ, мен не болды саған? Жоқ, былай ғой, мына жерде негізінде оны мен емес, жалғыз Балауса ханым. Жоқ, Әділет, сіз Айгүл сөйлесе бірден қаныңыз басыңызға шауып, ұрсып тастап, негізі болмаған затты неге болды деп айтады. Және де ондай жалған информацияны айтуда бір түрлі деп ойлаймын. Қараңызшы, Әлішер айтты, бейсенбі күні екеуі шығып. Әлішер бұл кезде болған да жоқ. Ол қалай ол бұлаққа жетеді ол зат? Егер Әлішер Айгүлден естідім десе, онда Айгүлден сұраймыз. Қазір ғана сыбырлады Балауса ханым, көріп отыр. Құлақтарды не естідің Балауса ханым? Мен деп айтпа деп айтты. Өйткені Әлішер жақсы сөйлейді ғой. Оны мен айттым негізі. Мен айтқан болдым. Жәнібек, сен вообще болған жоқсың, құдай-ай. Жоқ, бүйтіп айттым. Упа, мен бүйтіп айттым. Қымыздатты, және келесі күні бәрі бірге барып, мейрамханада бірге болды деп айттым. Қазір Балауса ханым, мен осы жерде дәлелдей аламын. Сол күні, четверг күні, мен өзім достарыммен қымыздатқанымды, өткен спортсмен достарыммен. Ал егер де сол зат өтірік болатын болса, сен қыдырған өтірік па? Қай жерде, қай күні? Өтірік, конечно. Біз қатысушылармен жүрдік. Қатысушылар, былай айтсайықшы, тыныштық. Балауса ханым, мына жерде Былай ғой, бірінші Әсем, Ақылбектің реніші орынды ғой. Негізі, я орынды Балауса ханым, бірақ мына жерде мынандай әңгіме бар ғой. Бұл кісі маған кездесуде, сөйлесулерде бір андай тұйық адам екен. Менімен қатты ашылып сөйлесе алмады. Еще андай да бар да, кішкене бұл кісінің жағынан андай жасандылық көрген сияқты болдым да. Негізі любой қызда айтайын. Неге сіз сол әңгімені бірден бастап айтпадыңыз? Сіз бірден ақталып кеттіңіз. Түсінбеймін, неге басынан бастап айтылмады? Түсіндірдім ғой Балауса ханым, түсіндіріп бердім ғой, бұл кісі просто дұрыс түсінбей қалған, мен соны түсіндіріп бердім. Мына жерде енді келіп алып, мен деген іспен көрсетем деп айтқаннан кейін, хотя бы бір доставка деген нәрсе де бар ғой, солай бір дәрілерімді жіберіп, солай істесе де болатын еді ғой. Жоқ, бұл кісі маған ренжіп қалып, түсінікті деп одан кейін маған 3 күн бойы жазбай, мына жақта үміткерлерге ренішін айтып, сөйтіп жүрген. Дәрілерін берді делік, бұл кісі сізге ұнап кете ма? Сізге басынан бастап ұнамай тұр ғой бұл адам. Неге соны басынан бастап ашып айтпайсыз? Бұл менің типажым емес. Немесе біз бірінші кездесуде мен түсіндім дегендей. Ал сіз қазір осы артық әңгіменің барлығының не керегі бар? Бұл адам былай жасады, бұл адам былай жасады, маған дәрі жіберген жоқ дегеннің. Қанша жақсылық жасаса да ұнамайтын адам ұнамайды. Өзіңіз біліп тұрсыз. Мәселенің басын содан бастау керек, содан бастап айтылу керек. Ал Әділет дәрі әкелмесе де, ол есік алдына шығу болатын еді. Ол дәрісіз келсе де, Әсем есік алдында тұрып шық десе, шығатын едіңіз. Жоқ, Балауса ханым. Жай білейін деген шықпайын деп айтқан бұл кісі, хотя бы сыйластық ретінде дәріні ала салшы деді. Содан кейін ғана шықтым. Жоқ, Балауса ханым, негізі ақымақ деп ойлайтын сияқтысыз. Жаңа просто андай ғой, шынымен де бұндай достық деген мен білмеймін. Адам деген заранее сөйлесесің ғой, бұл кеп тұрмын деді, шық деді, бұл сұрау керек. Әсем, сен кіммен кеп тұрсың? Бұл жалғызым деген кезде, иә, жалғызым дегенде сен шықпауың керек еді. Сен білдің, палеон бұндай әңгіме шығатын. Және де енді Ақылбекке сұрақ, сен сол дүниені көрдің ғой? Жаңағыдай саған шыққан жоқ, саған мазам жоқ деді, бірақ кімге Әділетке шықты, екеуі тикток түсірді, ақақу күлді. Сен сол дүниеге сен көзқарасың қалай болды негізі? Мен уже сол тұрыстан бастап, мен уже
өзімнің бір бұл негізі мен әсемге өз ауырып жатқанда да мен барып сені қанша күту керек болса да күтем деген әңгімелер мен тараптан болды. Яғни ол жерде мен дәрісін алып бару менің ойымда болды. Бірақ бұл айтып бітіріп ала салсам айып етпесең. Болды ғой енді. И жаңағы енді сол күні енді осы Уфучикпен кездескеннен кейін уже мен түсіндім барлығын. Енді бұл кісі мені бір менсінбеушілігі болып тұр ма, мен түсінбей тұрмын. Бұл кісі маған қатты ашыла алмады дейді. Мен енді қасында Нұрайлым еріп ала берсін, мен қайтып ашыламын. Нұрайлым деген кім негізі? Біздің Нұрай ма? Мысалға Нұрай екінші кездесуден Нұрайлым үміткермен болды мысалға. Олар бізге мешайт еткен жоқ қой. Сөзін аяқтап ала салайын енді бір енді. Айтып алыңызшы. Енді өзімнің мен енді бұл келіп тұрмын жасаймын дедім, бірақ бұл кісі маған повод бермеді. И мен ары қарай бір жалына беруге де бір батылығымды көрсетуге де мен жігіттігімді түсіргім келмеді мына тұрысташы. Жоқ, Баласахан. Баласахан, мен айтып кетсем рұқсат па? Қайырлы күн, Ақылбек, қош келдің. Бағанадан бері енді кім Әсем мен Әділет достыққа жауып отыр ғой. Негізі кеше Әділетке үміткер келген кезде үміткерді жерге қаратып жіберген болатынбыз осында. Әділеттің бір сөзінде айтқан болатын. Мен негізі үміткер қабылдауға дайын ба, дайын емеспін ба? Маған Әсем ұнайды деген әңгімесі болды ғой. Болды ондай әңгіме. Біреу ұнайды деп, бірақ жоқ, арасында айтып қалды. Әсем ұнайды деп айтпаған болды. Мен отырмын ғой жерде, жынды емеспін ғой. Баласахан, мен айтып болма, жалпы енді бұл жерде андай бір жасырын кездесу болып тұрған жоқ қой деп те қарастырсақ болады да. Бұл себебі Упучукта өзінің бір сторисіне салды, Әсем де салды деген сияқты, бәріне напоказ көрсетіп тұр деген сияқты ғой. Бұл жерде бір сомнение ұстайтындай бір зат жоқ деп ойлаймын, Баласахан. Және Әсемнің бір көңілі қалып, енді бастапқыда Әсем бұл баланы сынап біраз уақыт солай жүрді деп ойлаймын да. Енді келіп өзінің бір ренішін айтып жатқан сияқты болып көрінеді. Негізі осы кісі жаңағы кімнің үміткеріне, Нұрайдың үміткеріне, оказывается, айтып Әсем туралы жаңағыдай жалбасын айтып сөйтіп жүргеннен кейін Әсемге ол нәрсе ұнамай қалған сияқты да. Балауса ханым, Әсемнің өзінің бір аузынан естіп қалған болатын, сондай бір үміткерге өстіп айтып жүр екен мен туралы деген сияқты, бір қыз сияқты артынан бір ренжіп жүрген сияқты болып көрінгеннен кейін Әсем сізді бір жігіт ретінде бір қарастырмаған сияқты деп ойламайсыз ба жалпы? Ол жерде мен әңгіме болды осы.